Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар! Бүгінгі біздің тақырып 1979-1989 жылдар аралығында өткен Ауған соғысы туралы болады. Кеттік! 1978 жылы Ауғанстан Республикасын құрған Мұхаммед Дауд отбасымен бірге өлтіріліп, билікке Тараки бастаған Ауғанстан Коммунистік Халық Демократиялық партиясы келді. Осы Тараки тұсында КСРО мен Ауғанстан арасы жақындаса бастайды. Бірақ Таракидің билігін өзінің орынбасары Хафуэлла Амин бір күнде төңкеріп тастап, КСРО-дан сырт айналды. Кеңестік империяға бұл әрине ұнамайды. 1979 жылы Мәскеу Шторм 333 арнайы операциясы арқылы Хафизулла Аминнің көзін жойып, оның орнына Бабрак Кармайлды қояды. Осылайша Ауғанстан соғысы Кеңес одағы Коммунистік партиясы саяси бюросының Андропов, Устинов, Брежнев сияқты санаулы ғана мүшелерінің аяқ асты құпия түрде қабылданған шұғыл шешімінен кейін Ауған соғысы басталды. Жоғарыда айтқандай, сол кезде Ауғанстанда билікке таласқан ресми үкімет пен маджахеттер арасындағы қарулы қақтығыстар басталған болатын. Соғыстың тағы бір себебі Ауғанстандағы социализм концепциясын жақтаушыларды қолдау болды. Америкалық әскер экономикалық күштер Ауғанстанды КСРО ықпалынан шығарып алуға күш салды. Маджахеттер АқШ, НАТО-ға мүше Еуропа елдерінің кейбіреулері, Пәкістан, Қытай, Мысыр, Иран елдерінің әскери мамандары, арнайы қызметтері көп көмек көрсетті. Кабул үкіметіне қолдау көрсету КСРО бюджетіне оңай түскен жоқ. Директорға қарағанда жылына 800 миллион АқШ доллары бөлініп отырған екен. Бұл соғыстың абырой әкелмейтінін кеңес үкіметінің басшылары 3-4 жылдан кейін түсіне бастайды, бірақ болары болып бояуы сіңгеннен кейін кеш түсінеді әрине. 1983 жылдың 19 мамырында Пәкістандағы елші Смирнов КСРО-ның Ауғанстандағы әскерлер континентін алып шығуы мүдделі екендігін ресми түрде жариялайды. 1986 жылы ақпанында болған съезде Горбачев әскерді кезеңге бөліп, Ауған жерінен шығару жоспарын жасау керектігін мәлімдеді. Съезде сөйлеген Горбачевтың сөздері мынандай болды. Біз Ауғанстанда жүргенімізге, соғысып жатқанымызға 6 жыл болды бақандай. Бұлай кете берсек, егер 20-30 жылға дейін соғыс созылып кетуі мүмкін. Оданша біз жаңағы үкімет басшыларына тікелей тапсырма беріп, Ауғанстандағы кезең-кезеңмен әскерімізді шығаруға тапсырма берейін дейді. Сөйтіп осы съезден кейін 2 жыл ішінде этап-этаппен Ауғанстандағы әскерді КСРО мемлекеті шығару туралы үкімге келеді. Осылайша кеңес әскерлерінің жекелеген бөлімшелері 1988 жылдың 15 мамырынан бастап Ауғанстан аумағынан шыға бастады. КСРО 9 айдың ішінде әскерлерін бұл өңірден шығаруға міндеттеме алды. Бұл өте күрделі операция еді. 4 ақпан күні кеңес армиясының соңғы бөлімі Кабулдан шығады. Ал 15 ақпанда 40 армияның қолбасшысы генерал-лейтенант Громов Термез қаласында кеңес әскерлері Ауғанстан жерінен толықтай шықты, артымда бірде-бір жауынгер қалған жоқ деп басшылыққа баяндайды. Адам шығынына келетін болсақ, КСРО құрамында отан алдындағы міндетті арқалаған 22 мың қазақстандық қатысқан екен. 22 мың адамның 924-і опат болып, 1015-і жауынгері мүгедек болып қалады, және 21 адам хабарсыз жоғалып кетті. Ерлігі үшін 2615 қазақ марапатталған. Құрметті достар, айтпақшы, Ауған соғысында жер жарған, ат шыққан біздің мықты қолбасшымыз Борис Керімбаевтің неге оны қара майор деп атап кеткенін сіздер білесіздер ма? Егер біліп жатсаңыздар, бір ақпарат көздері болса, астына комментарияға жазып, өздеріңіздің ойларыңызды бөлісіп отырыңыздар. Жыл сайын Қазақстанның әр өңірінде Ауған соғысында болған ардагерлер қаза тапқан жауынгерлерді еске алу үшін түрлі шаралар ұйымдастырып тұрады. Құрметті достар, бұл соғыстың басталу нақты себебі ол әлемнің алпауыт елдерінің бәсекелестік әрекеттері десек те болады. Осындай олардың арқасында қаншама қандасымыз елімізден алыс жерде көз жұмды. Олардың есімдері ел жүрегінде мәңгілік қалды. Видеоға міндетті түрде лайк қойыңыздар, астына комментарий жазыңыздар, осы видеоны бөлісіп отырыңыздар. Рахмет, Тарих ағай сіздерді жақсы көреді. Тарих ағай.